достар. Мына үлпілдек спортпен шұғылданып жатыр. Сыртынан бақылай тұрайық, я? Қалай болады екен? Дос, ана бір иппон деген әдісті де үйреніп алу керек еді. Осы жолы қарсыласым борсық екен. Оны мен жеңіп алуым керек. Жеңістің екінші аты ол үлпілдек қой. Мә, үлпілдек дейінде. Иә, сондай бір қатты қызу дайындықта болып отырсың ғой. Бізге де айта отырсаң, не үшін дайындалып жүрсің? Үстіне киіп алған кимоно ма, не бұл өзі? Иә, дұрыс айттыңыз, Асқар аға. Кимоно деп аталады. Білесіз бе, Асқар аға? Осы аптада орман аңдары арасында дзюдодан гранд слам өткелі жатыр. Ол туралы естіген шығарсыз, а? Иә, иә, естуім бар, бірақ енді адамдардың арасында білемін, тиімдердің арасында болады деп естімеппін мүлдем. На, солай ма? Жақсы рейтинг жинасам, білесіз бе? Мен олимпиадаға қатысуыммын. А, бәрекелді, саған сәттілік тілейміз. Тамаша, осы біздің үлпілдек кім болмады десеңші, каратэмен де айналды. Айналысты, көркем гимнастикаға да қатысты. Футбол ойнады. Енді міне дзюдоға да кезек келді. Негізі үлпілдек кез келген нәрседе тұрақтылық болған қажет. Бірақ енді саған бәрібір мен тәнтімін және сәттілік тілеймін. Жарайсың? Ау. Енді өмірге бір рет келгенсің. Бәрін де көріп қалу керек қой. Мен жай тиін емес. Жан шақты, аса дарынды, жұлдызы жарқыраған әмбеп бап тиін болғым келеді. Келме, жарайсың. Ал, достар, ендіше амандасайық. Қалдарың қалай? Сендерде біздің үлпілдектен үлгі алыңдар. Жаман болмайсыңдар. Ал, ендіше эфирімізді бастайық. Экранға жақындап отырыңдар. Е, достар. Достар. Иә, сыйлық бар екен айтпақшы. Дұрыс айтасың, үлпілдек. Бүгін 28-ші қазан халықаралық дзюдо спортының күні екен. Ендеше, осы спорт жайында ақпаратпен бөлісейін. Дзюдо жекпе-жегі әлемдегі ең танымал спорт түрі. Әлем бойынша 28 миллион адам осы спортты серік еткен. Ал отаны Жапония елі. Дзюдо сөзі жапон тілінен аударғанда нәзік жол деген мағынаны білдіреді екен. Осы спорт тек дене күшіне ғана емес, адамның ақыл ойына да ерекше әсер етеді. Бұл спорттың негізгі мақсаты ол үлпілдек бейбітшілік екен. Қызық екен. Мен динаны тек төбелесін шығар деп ойлап жүрсем, астарында терең мағына жатыр екен ғой. Иә, тиін жан, түсінсең болғаны. Ал қазір біздің досымыз байланысқа шыққан екен. Иә, қосайық. Иә, қабылдайық. Сәлем. Алло, сәлем. Есімің кім? Иманғали. Тағы да? Иманғали. Иманғали, жарайсың. Ал, бізге қай қаладан хабарласып тұрсың? Шымкенттен. Керемет, Иманғали. Бүгін біз дзюдо спорты туралы тақырып қозғап отырмыз. Ал, олай болса, жалпы сол спорт туралы қандай қызық дерек білесің? Мүмкін спортшыларды танитын шығарсың. Ал, ендеше мен саған сұрақ қояйын, иә? Менің қолымда спорт тұлғасының суреті жасырылған. Тұңғыш дзюдо спортынан олимпиада чемпионы атанған кім? Иә, бұл спортшыны барша қазақ елі біледі. Сен де естіген шығарсың. Жоқ, өкініш, дзюдо спорты. Жарайды. Бір, екі, үш, төрт, бес. Ал, олай болса, Иманғали, жауабың бар болса айта ғой. Болмаса, біз екінші досымызды байланысқа қосайық, жақсы ма? Жақсы. Ал, досым, сен байланыстасың. Сәлем. Сәлем. Есімің кім? Мансұр. Қай қаладан хабарласып тұрсың? Сәресек ауылы. Тамаша, Мансұр, біз бүгін дзюдо спорты туралы тақырып қозғап отырмыз. Олай болса, бірден сұраққа көшейік. Менің қолымда бір сурет жасырылған. Бұл тұңғыш дзюдо спортынан олимпиада чемпионы атанған адам. Ендіше бұл спортшы кім? Кім ал, бір, қазақтан шыққан. Екі. Ал, бәріміз қуандық. Осы жақын арада ғана болған жаңалық.
Sonu men... Bekzat Tahtarhanov. Жоқ, өкінішке қарай. Ол боксшы емес пе? Жарайды, жақсы. Хабарласқаныңа көп-көп рахмет, досым. Ал ендеше біз жалғастырайық. Я, ал қазір бәріміз жас тілшілеріміз Астанада жаңадан ашылған балалар кітапханасы туралы сюжет әзірлеген екен, соны бірге көрейік. Жақсы, көрейік. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін біз Астана қаласында ашылған балалар кітапханасына танымдар экскурсияға келдік. Білімнің көзін ашып, ең алғаш ғылым саласына танытқан, оқып үйреткен бұл кітап. Артық білім кітапта. Ерінбе оқып көруге деп, Абай атамыз айтқандай кітап. Кітап оқып көруге еш қашан жалықпау қажет. Кітап білім болағы, білім өмір шырағы. Жаңадан қосылған көрермен, сәлем, бұл Балапан Лайв бағдарламасы. Біздің байланыс нөміріміз 75700 75701 Астана қаласының коды 87172. Сонымен достар, біз жалғастырамыз. Бізге хабарласқан тағы да бір көрермен бар. Сәлем досым, сен байланыстасың. Я есімің кім? Ал? Досым. Сәлем, Үлістек. Сәлем, Асқараға. Сәлем, сәлем. Есімің кім? Мен есімім Құралай. Құралай, бізге қай қаладан хабарласып тұрсың? Тараз қаласы, Жамбыл ауданы. Керемет. Ал, олай болса, бұл сұрақтың жауабын сен жақсы білуің керек. Ендеше, менің қолымда бір спортшының суреті бар. Бұл олимпиадада дзюдодан алғашқы алтын ұтып алған, еленген қазақ спортшысы кім? Ал, бір, екі, үш, төрт, бес. Я, бұл Жамбыл облысының тумасы. Ендеше, досым, жауабыңды айта қой, тезірек, ойланатын уақытың өтіп кетті қой. Сонымен нұсқаң бар ма? Құралайдың жауабы жоқ сияқты, жақсы. Ал олай болса, біз бағдарламаны одан әрі жалғастырайық. Дзюдо спорты, я, достар, бүгін ол халықаралық күні. Я, ендеше, біз бүгін дәл осы спорт... Спорттан жетістікке жеткен спортшыларды, балаларды шақырдық. Дәл қазір студиямызға қар салайық. Жақсы ма? Ал ендеше дәл қазір Әділ және Айсултан студиямыздың төрінде қар салайық. Ал жігіттер, мойындағы медальдерін көрдің бе, Үлпілдек? Ал жігіттер, қош келдіңдер. Амандасайық. Біздің Үлпілдекке сәлем жолдап қойыңдар. Ал енді дзюдо жекпе-жек басталған кезде бір-бірімізге бас иеміз ғой, я? Енді ше сұхбатымызды бастамас бұрын бір-бірімізге бір бас иек, жақсы ма? Ал, жақсы. Ал, келіндер, жайғасыңдар, сұхбатымызды бастайық. Отыра қойыңдар. Енді ше алдымен танысайық. Есімдерің? Мен Асылбек Айсултан, 2012 жылы дүниеге келдім. Керемет. Және Айсултан, және... Менім атым Ақыл Ұлы Әлі, 2015 жылы туылдым. Керемет. Жігіттер, ал ендеше, бүгін дзюдо спортының мерекесі, мереке құтты болсын. Керемет. Ал ендеше, бұл спорт туралы қайдан білдіңдер, қай жастан бастап айналысып жүрісіңдер. Енді мен медальдеріңе қарасам, қатысып жүргендеріңе біраз болған сияқты ғой, Ал, кеттік енді, микрофон жақындатып, жауап берейік. Мен алғаш рет дзюдо туралы өз әкемнен естідім. Менің әкем жас кезінде өзі де дзюдомен айналысқандықтан, мен де дзюдомен айналысамын деп шештім. Керемет, жақсы. Ал? Мен де өзім әкемнен естідім. Алғаш рет мен 4 жасымнан дзюдоға келдім.
Ya şimdi kıyım bolgan jok pa sendirge basında şimdi 4 jas degen köp emes. Alde birden üyrenip kettiñdir ma? Jok, barlığı jaksı boldu, oñay boldu. Oñay boldu, ya? Jaksı, jalpı judo sportu sendirge ne üyretti? Judo sportu bizdiñ тәрбиемизди жақсартты. Керемет. Және денсаулығымыз мықты болды. Тамаша. Ал үлпілдікке не айтасыңдар? Қандай кеңес бересіңдер? Бұл спортты енді бастап жүр. Өздерің де шебер ретінде, кәсіби спортшы ретінде. Егер де сен алғаш рет бастап атсаң, ешқашан жаттығулардан қалма. Егер де жаттығулардан қалатын болсаң, o netice vermeydi o ya? Tamaşa al. Şimdi katısqan jarıstarın turalı ayta ketsek ya. Kim kanday jarıstarga katısıp jür? Men nau jaz ayında Turçya degen jarısına barıp keldim. Turçiyada. Türkiye memleketine ya. Orda alıp keldin go. Ökünüşke oray 3-nji orunga koydum. O ökünüşke karay emes. O öte jaksı jetistik. Ya. A senin alar asuların o mündet türde alda. Al 3-nji orun ol tek büyük şındарға дайындық деп санайық жақсы ма? Және халықаралық және лига деген дәрістерден бірінші орын, екінші орын алып келдім. Тамаша. Ал олай болса, кеттік Айсултан. Мен Қырғызстанда, Польшада, Ресей мемлекетінде болған жарыстарда болдым. Және де Қазақстандағы көптеген қалаларда болдым. Мысалы, Ақтау, Астана, Алматы. Сондай жарыстарда болдым. Мен Алматыда Хамза, Титан, Дарабоз. Көрсет, көрсет, мақтан. Әрине, көрсетуге лайық жүлделер, тамаша. Ипон, Дарабоз деген жарыстарда орындар алдым. Және де Ресей мемлекетінде болған жарыста Калининград деген қалада жарыс болған. Мен ол жерде бірінші орын алдым. Керемет, жарайсыңдар жігіттер. Өте тамаша. Ал ендеше Үлпілдек, өзіңнің бір тұрақты сұрағыңды қоя ғой. Ya? Мен өскенде олимпийский чемпион болуды армандаймын. Өз әкем біздің Елдос Сметов ағамыздың сен жолың қуғың келеді ғой, міндетті түрде армандарың орындалсын енді. Мен де сол армандарды орындаймын деп өзіме сенем. Керемет, жақсы, тамаша жігіттер, армандарың орындалсын. Ал ендеше дәл қазір мен сендерге бір спортшының осы дзюдо спортының өкілінің суретін жасырамын. Соны табу керексіңдер. Жігіттер, сендер. Ал олай болса, ия, дзюдо спортында үлкен спорт, үлкен жетістікке жетіп жүрген қыз бала, әпкелерің кім болуы мүмкін? Ол әлде олимпиада ойындарының жүлдегері емес, өкінішке қарай әзірге. Бірақ чемпион атанып жүрген әлемдік деңгейдегі спортшымыз. Абиба Абжахынова. Ал ендеше дұрыс жауабын көрейік. Жарайсыңдар жігіттер. Иә, сіздер осы спортты жақсы білетіндерің бір дәлелдеп шықтыңдар. Керемет. Абибаның жолын берсін сендерге міндетті түрде елімізге танымал спортшы болыңдар. Ал ендеше дәл қазір жігіттер, сендер қандай спортшы екендеріңді мен жақсы, күшті, мықты спортшы екендеріңе мен күмәнім жоқ. Ал олай болса, қазір сендердің ептіліктеріңді тексеріп көрейік, жақсы ма? Ал олай болса, дәл қазір мінекей мына стақандарды алдарыңа қоямын. Жігіттер дайындалдыңдар. Иә, Үлпілдек, жарайсың. Және мына бір стақанды алдыңа қояйық, Айсултан. Ал, және мынандай бір шарларымыз бар, осының үстіне қоямыз. Ал, олай болса, жігіттер, қазір мен үш деген кезде басып кетесіңдер, Үлпілдек уақыт санайды, кім бірінші мына стақандардағы шарды бүйтіп лақтырып, стақанға қағып алады, сол жеңімпаз. Дайынбыз ғой. Ал ендеше 1 2 3 ал кеттік. Жақсы. Ал жігіттер. Аха. Ал. Ал әзірге біреу бар. Енді Әділ көр тағы. Ал Әділ келесі стақанды көр.
Al. Aha. Al, енді келесі стакан. Жақсы. Ал, жігіттер. Енді күштерің тасып тұр, бірақ ептілікті сәл кішкене шыңдау керек сияқты, ә? Жақсы. Ал, олай болса, жігіттер, ортаға шығып, бізге осы дзюдо спортының бір-екі іс-қимылын көрсетіп жүрсеңдер, ә? Бір шеберлік сағатын. Ал, келіндер, ортаға шығайық, медальдеріңді шешіп, ортаға шығып, бір-екі бізге әдістерді көрсетіп жүрсеңдер. Ал, олай болса, алдымен қандай әдіс көрсетесіңдер? Жақсы, ал кеттік ендеше. Вау, тамаша, керемет. Ал ендеше. Әділдің әдісін көрейік. Қандай әдіс көрсетесің? Жамбас дейін. Жамбас, ал ендеше. Бір, екі, үш, абайлаңдар. Тамаша, жарайсыңдар, жігіттер. Ал ендеше, алтын уақыттарыңды бөліп, бізге сұхбатқа келгендеріңе көп-көп рахмет. Біз сендерге жетістікке жетулеріңе тілектеспіз. Я, камераға қарап, жақындарыңа, жолдастарыңа сәлем жолдап қойсаңдар болады. Сендерді дәл қазір 10-20 миллион қазақ елі қарап отыр. Ал ендеше, дәл қазір мінекей Айсұлтан, Әділ, мынау біздің сендерге сыйлықтарымыз және үлпілдектің де сендерге арналған сыйлықтары бар. Ала қойыңдар. Тамаша. Я, жеңістерің көп болсын. Сонымен қатар, әрине енді медальдеріңді де ұмытпаңдар, жігіттер. Не деген ауыр мойындарыңа қалай тағып жүрсіңдер бұларды. Жақсы, енді осының бір алтынын олимпиададан бізге алып келіңдер міндетті түрде. Жақсы ма? Жақсы жігіттер, сау бола қойыңдар. Жарайсыңдар. Ал ендеше дәл қазір біз бағдарламаны одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласқан тағы да бір көрермен бар. Сәлем досым, сен байланыстасың. Алло. Сәлем. Есімің кім? Шұғыла. Шұғыла, бізге қай қаладан хабарласып тұрсың? Сарыағаш қаласы. Тамаша. Ал ендеше Шұғыла, мына бір қолымдағы сурет Қазақстанның спортшысы, дзюдо спортынан алғашқы олимпиада чемпионы кім? Кеттік. Бір, екі. Бәрекелді. Жарайсың Шұғыла. Мінекей, бұл біздің мақтанышымыз, бізге алтын сыйлаған спортшымыз. Жақсы. Ал екінші сұрақты саған жолдайық. Жауап берсең, жеңімпаз атанасың. Жарай ма? Ал кеттік. Бір, ал олай болса мұқияттыңда. Бала алғаш үйден алыс сапарға аттанған кезде жасалатын дәстүр қалай аталады? Кеттік. Бір, екі, үш, төрт, бес. Я, екі сөзден құралған дәстүр. Олай болса, Шұғыла саған көмек болсын. Екі сөзден бе? Ау? Екі сөзден құралған. Қалай? Екі сөзден? Екі сөзден құралған бір сөз сол дәстүрдің атауы. Ал, кеттік. Бар ма жауап? Жақсы, Шұғыла, хабарласқаныңа көп-көп рахмет. Олай болса жақындарыңа сәлем жолдап қойсаң болады. Үлпілдек. Я, қазір трендте жүрген достарымыздың видеосын оқи, көрейік. Жақсы ма? Көрейік. Кеттік ендеше эфирде Trend Time Айдары. Үлпілдек, олай болса бізге хабарласқан тағы да бір көрермен бар, байланысқа қосайық, иә? Иә, сәлем досым, сен байланыстасың, есімің кім? Сәлем досым! Мирас. Мирас, бізге қай қаладан хабарласып тұрсың? Семей.
Керемет. Ал, олай болса, Мирас, бірден сұраққа көшейік. Дайынсың ба? Иә. Ал, бала алғаш үйден алыс сапарға аттанған кезде жасалатын дәстүр қалай аталады? Кеттік. 1 2 3 4 5. Ау. Тоқым қағар. Жарайсың. Олай болса, екінші сұраққа көшейік. Қабанбай батырдың шын есімі кім? Кеттік. 1 2 Ерасыл. Жарайсың досым. Бүгінгі бағдарламаның алғашқы жеңімпазысың. Сені шын жүректен құттықтаймыз. Семейліктерге сәлем айт. Сенің сыйлығыңды біздің редакторлар міндетті түрде салып жібереді. Кімге сәлем жолдайсың? Ата-анама. Керемет, біз де сенің жақындарыңа сәлем жолдаймыз. Ал, Үлпілдек, ендеше білесің ғой, дәл қазіргі кезде біз студияға бір емес, бірнеше қонақ шақырамыз бір эфир барысында, я? Дәл қазір келесі қонақты ортаға шақыратын кез келді. Ортада жас әнші Мухаммад, ендеше қарсы алайық. Мухаммад, студиямызға қош келдің. Келе ғой, бәрекелді. Ал, тамаша, біздің Үлпілдекпен де амандасып қой. Кел, отыр, жайғас, біз сұхбатымызды бірден бастап кетейік. Ендеше, Мухаммад, көңіл күй қалай? Жақсы. Сәл бер қарай жақынырақ отыр, емін еркін отырайық. Жақсы, ал, олай болсам, Үлпілдек, сұрақ қояйық, жақсы ма? Я, Мухаммад, сен қай мектепте оқыдың, сонымен қатар өнер мектебінде білім аласың? Мен Мұстафа Шоқаевтағы номер 51-ші мектеп гимназиясының 3-ші сынып оқушысымын. Сонымен қатар 2-ші өнер мектебіндегі эстрада вокал бөлімінің 2-ші сынып оқушысымын. Керемет, тамаша. Ендеше дәл қазір сен жайында сюжет көрейік, содан кейін сұхбатты жалғастырамыз, жақсы ма? Мухаммад Қажыбаев Мұстафа Шоқай атындағы нөмірі 51-ші мектеп гимназиясында білім алады. Айналайын қорының мүшесі. Вокал бағыты бойынша түрлі байқаулардың жеңімпазы атанып жүр. Келешекте жұлдызы жанған әнші болуды армандайды. Мухаммад, олай болса, осы сахнаға шығу, ән айту, өнер көрсету сені қандай бір сезімдерге жетелей? Негізі, не үйрендің сахнаға шығып? Сахнаға шығу және жалпы өнер көрсету мені қуаныш сезімге бөлейді. Тамаша, енді сахнаға шыққан кезде қобалжисың ба, уайымдайсың ба? Жоқ. Мүлде? Жоқ. Ал бұрын соңды уайымдап қобалжып бедің, әлде сен сахнада тудың ба? Кейбір кезде. Уайымдайсың, е? Жақсы, тамаша. Ал енді хорда ән саласың, солай емес пе? Иә. Саған хорда ән салған ұнай ма, әлде жеке өзің тұрып ән айтқан ұнай ма? Маған екі жерде де өнер көрсеткен ұнайды. Ал сен енді дауысыңның тембрі қандай енді? Баритон, тенор, альт-сопрано? Альт-сопрано. Жақсы. Ал, ендеше. Мухаммад, сен қандай байқауларға қатыстың? Иә. Жас сайбас, сайра бұлбұл және тағы басқа байқауларға. Керемет. Енді бірден сенің тұрақты сұрағына көшейік, Үлпілдек. Иә, досым, сен өскен кезде кім болады армандайсың? Мен өскенде әнші, сонымен қатар инженер болғым келеді. Бәсіған, керемет, жақсы, міндетті түрде арманың орындалсын. Ал олай болса, Мухаммад, біз сені студияға келген қонақтармен міндетті түрде ойын ойнаймыз. Біз саған дәл қазір мына стақандардан әдемілеп тұрып осылай жинап берейік. Пирамида құраймыз. Иә, тамаша. Ал, көрдің ғой. Енді осы ең басына шында осылай біз доп қоямыз. Сен осы допты түсірмей отыра, стақандарды кигізіп, мына допты құлатпай, тез-тез жинап алу керек, уақытқа бірақ асықпай емес. Дайымыз ғой, біз оңға дейін санаймыз. Ал, дайынсың ба? Иә. Ал, олай болса саған біз сәттілік тілейміз. Мұқият бол, ал ендеше дайын болсақ бастайық. Дайынсың ба? Иә. Сенімдісің бе өзіңе? Иә. Ал, олай болса, Мухаммад саған сәттілік. 1, 2, 3, кеттік. Ал, 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7. Өкінішке қарай түсіріп алдық, жарайды, бірақ іште кетпейді. Керемет, ал ендеше Мұхаммат, бізге ән орындап бересің бе? Қандай ән орындайсың? Туған жер. Тамаша. Ал ендеше, міне достар, біз бүгінгі эфирімізді аяқтаймыз. Бүгін біз дзюдо спорты жөнінде қызық деректер айтып бөлістік. Ендеше бүгінгі осы спортта жаттығып үлкен додаларда жеңімпаз атанып жүрген дзюдошы балақайларды мерекелерімен құттықтаймыз. Ертең де дәл осы уақытта жүздесеміз. Балапанды қос, ал қазір Мұхаммадтың өнерін бірге тамашалайық.